сыр етінің бағасы жылда мөсуде деп хабарлайды ranking.kz. Бір жылда ет 15.16%-ға қымбаттаған. Қазақстан бойынша сыр етінің орташа бағасы 193 теңгеге өсіп, 1426.3 теңгені құрады. Қазақстан қалаларының ішінде ең арзан сыр еті Тараз бен Петропавлда. Мұнда еттің келесі 1297 және 1303 теңгеден. Ал ең қымбат сыр еті Астанада. Мұнда еттің бір келісін 1661 теңгеден аласыз. Сыр еті бағасының қымбаттауына орай оны тұтыну төмендеген. Айталық 2017 жылдың 2-ші 90-ында сыр етін тұтыну халықтың жан басына шаққанда қалалық жерде 6.4 келім, ауылдық жерде 4.18 келіні құрап отыр. Бұл өткен жылдың 2-ші 90-мен салыстырғанда 4.13% және 2.12%-ға ие. Қазақстанның премьер-министрі ауыл шаруашылық өнімдерін және өңделетін өнімдерді экспорттау жөнінде жиын өткізді деп хабарлады үкіметтің баспасөз қызметі. Жиында шетелге шығарылуы мүмкін экспорттық қоржын тауарлары мәселесі қаралды. Ауыл шаруашылық өнімдері мен өңдеу өнімдерінің экспорты 2017 жылдан қаңтар тамызында 1 миллиард 348 миллион ақш долларын құрады. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 10.16%-ға артық. Экспорттың құрылымы бойынша негізгі көлем бидай мен ұнның еншісінде. Инвесторлар Қазақстанның мұнай өңдеу саласына қызығушылық танытуда. Energyprom.kz-тің хабарлауынша инвестициялық салымдардың үлес салмағы 2 жыл қатарынан артып келеді. Осы жылдың қаңтар-қыркүйегінде көмір қорытқысы мен мұнай өнімдерін өндіретін кәсіпорындардың негізгі капиталына қойылған инвестиция көлемі 259.16 миллиард теңгені құрады. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзіміне қарағанда 100.18 миллиард теңгеге немесе 63.5%-ға артық инвестиция. Бұл салаға инвесторлардың күрт ден қоюы былтырда байқалған. 2016 жылдың 9 айында мұнай өңдеу саласына 2015 жылдың сәйкес мерзіміне қарағанда 3 есе артық қаржы құйылған. Инвестиция сомасы 51.4 миллиард теңгеден 158.8 миллиард теңгеге жеткен. Душанбе мен Ташкент өзбек газын Тәжікстанға тасымалдауды қайта жаңғырту мәселесін талқылап жатыр. Келіссөздердің екінші раундында Ташкент көгілдір отынның әрбір 1000 текше метріне 150 ақш доллары төңірегінде сұраған. Келісімде көрсетілген барлық тетіктер көңілден шығатын болса, өзбек тарапы құжатқа 90-да Ташкент қаласында қол қоюды ұсынып отыр. Өзбекстан Тәжікстанға табиғи газды тасымалдауды 2012 жылдың басында тоқтатқан болатын. Бұған экспорт көлемін Ресей мен Қытайға арттырып жатқанын сылтау еткен. 2011 жылы Ташкент шамамен 370 миллион текше метр көгілдір отын сатқан. Газдың әрбір 1000 текше метрі 370 долларға бағаланған. Мұны жағдайы көтермеген тәжік билігі елдегі газбен жұмыс істейтін көптеген өнеркәсіп кәсіпорындарын көмірге көшіруге мәжбүр болған. Олардың арасында Талко алюминий зауыты мен Душанбаның цемент зауыты бар. Соңғы жылдары Тәжікстан өзбек тарапымен табиғи газ тасымалын қайта жандандыру жөнінде келіссөз жүргізуге бірнеше рет оқталған. Бірақ бұрынғы билік бұл туралы ұсыныстарды түрлі сылтаулармен шегеріп келген. CNPC түркмендердің Түркменстан, Ауғанстан, Пәкістан, Үндістан және Транскаспий газ құбырының құрылысына қол ұшын созуға әзір. Бұл туралы CNPC International Түркменстанның бас директоры Ли Шуля мәлімдеді. Ол бұл пікірді Ашхабадта өткен Түркменияның мұнай мен газы 2017 халықаралық жиынында ортаға салды. Түркменстан, Ауғанстан, Пәкістан, Үндістан құбырының жобалық қуаты жылына 33 миллиард текше метр газды құрайды. Алдын ала бағалау бойынша газ құбырының жалпы құны 7-ден 10 миллиард долларға дейін жетеді. Нысанды пайдаға беру 2019 жылдың соңына жоспарланған, ал құбырдың бойы мен газ жүгірту 2020 жылдың басында жүзеге асырылмақ. Ли Шулян Қытайдың түркмен газын әрі импорттаушы екенін еске салды. 2009 жылдың аяғында Түркменстан, Өзбекстан, Қазақстан, Қытай газ құбыры іске қосылған болатын. Сол құбыр арқылы осы күнге дейін Қытайға 184 миллиард текше метр газ жеткізілген. Форумда сөйлеген сөзінде түркмен газ компаниясының төрағасы міндетін уақытша атқарушы Марат Арчаев қазіргі таңда газ құбырының Түркменстан, Өзбекстан, Қазақстан, Қытай үш тармағы бойынша жыл сайын Қытайға 40 миллиард текше метрге дейін газ экспортталып отырғанын айтты. Арчаевтың айтуынша Қытайға жылына 65 миллиард текше метрге дейін газ жеткізу үшін төртінші тармақта салу жоспарланып отыр. Бұл құбыр Қазақстанды айналып өтіп Түркменстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан, Қытай жаңа бағыты бойынша тартылады.
Америка мен Қытай компаниялары ағаш президенті Дональд Трамптың Қытайға сапары барысында жалпы құны 9 миллиард доллар болатын бірқатар мәмілеге қол қойды. Екі тарап өкілдерінің хабарлауынша қазіргі таңда 19 келісім шартқа қол қойылған. Қытай Халық Республикасы мемлекеттік кеңесінің вице-премьері Ван Янның айтуынша, бұл келісімдер АқШ президенті Дональд Трамп пен Қытай төрағасы Си Цзиньпиннің кездесу алдындағы бой жазу іспеттес. Екі ел басшыларының кездесуі барысында бұдан да ірі мәмілерге қол қойылады. Олардың қатарында табиғи газ бен соя бұршағын экспорттау туралы келісім бар. Трамптың Қытайға барудағы мақсатының бірі Қытай Халық Республикасы мен АқШ арасындағы сауда-саттықты жақсарту. Президент Трамп пен төраға Си Цзиньпиннің бірлескен пікірталасының тақырыбы өзегі Қытаймен арадағы сауда үйлесімсіздігін жою болып табылады деп мәлімдеді АқШ-тың сауда министрі Уилбур Росс. Қазақстанда тұрғын үй пайдалануға беру оң өзгеріске ие. Ұлттық экономика министрлігінің статистика жөніндегі комитеті дерегінше, 2017 жылдың 9 айының қорытындысы бойынша пайдалануға берілген баспананың жалпы ауданы өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 10.2% артып, 8 миллион шаршы метрді құрады. Ағымдағы жылдың 9 айдың қорытындысы бойынша тұрғын үй құрылысына 591 миллиард теңге инвестиция, оның ішінде 108 миллиард теңге мемлекеттік инвестиция жұмсалды. 79 миллион шаршы метр тұрғын үй іске қосылып, бұл өткен жылдың осындай кезімен салыстырғанда 10.2% артық. Осы аралықта берілген пәтер саны 69882 бірлікті құрап, өткен жылдың сәйкес мерзіміне сай 113.7% жетті. Солардың 4-тен 1 бөлігінің көбі Елорданың үлесінде. Соңғы 10 жылда Қазақстанда тұрғын үй қорына енгізілген пәтер саны күрт өскен. Мәселен, 2005 және 2006 жылдары республика бойынша 44.000 және 55.000 пәтер ел игілігіне берілсе, 2015 және 2016 жылдары бұл сан 79.000 және 89.000 пәтерге жеткен. Основные тренды рынка. Нарықтың негізгі тренді адамдардың басым бөлігі дайын үйді жөн санайды және 1-2 бөлмелі пәтерлерге сұраныс жоғары. Дегенмен 1 бөлмелі пәтерлердің қаны жерге тамбай тұр. Олар өтімді және салынып жатқан үйден алатын болса, жоғары маржиналды. Ликвидный. Тұрғын үйді пайдалануға беру көлемінің артуы ел аймақтарының көбінде байқалады. Бұл ретте анағұрлым өсу, Батыс Қазақстан, Атырау, Қызылорда, Маңғыстау, Павлодар, Солтүстік Қазақстан, Жамбыл, Ақмола, Қостанай, Оңтүстік Қазақстан, Шығыс Қазақстан облысы және Астана мен Алматы қалаларында тіркеліп отыр. Жалпақ жұртқа баспананы қолжетімді ету және тұрғын үй құрылысын ынталандыру мақсатында 2017 жылдан бастап 15 жылға есептелген нұрлы жер бағдарламасы жүзеге асырылуда. Осы жоба аясында нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы мен аймақтарда 2020 жылға дейін дамыту бағдарламасы бойынша басталған тұрғын үй құрылысы жобаларын жүзеге асыруға тыйым салынған. 2017 жылдың қаңтар қыркүйегінде тұрғын үй құрылысына 591.3 миллиард теңге бағытталды. Бұл 2016 жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 1.9% артық. Средняя стоимость квадратного. Қазақстандағы тұрғын үй шаршы метрінің орташа бағасы 240-260 мың теңгені құрайды. Астанада шаршы метрдің орташа құны 280-300 мың теңге шамасында. Алматы қаласында сәл қымбаттау, шаршы метрі 310-330 мың теңгеден. Одан кейін батыс өңірлер, Ақтау мен Ақтөбе тұр. Қалған аймақтарда баға төменірек. Екімен 17 жылдың қазанында өткен айлармен салыстырғанда республика бойынша жаңа тұрғын үйдің бір шаршы метрінің орташа сату бағасы 0.5% төмендеп 252.5 теңгені құрады. Ал тұрғын үйді қайта сату 0.2% артып, шаршы метрі 187.6 мың теңгеге жеткен. Тұрғын үйді жалдау құны 0.7% көтеріліп, 1315 теңгені құрады. Бағаның өсуіне екінші деңгейлі банктердің ипотекалық несие беруді қайта жандандыруына түрткі болған нұрлы жер бағдарламасы ықпал еткен болуы мүмкін. Сарапшылардың пікірінше баспана бағасы жақын болашақта айтарлықтай өзгеріске ұшырамай тұрақты болады. Алайда мемлекеттік бағдарламалар аясында пайдалануға беріліп жатқан тұрғын үйлердің көбеюіне орай эконом санаттағы үйлердің құны сәл түсуі мүмкін.